Мен Талғар жоғары медициналық колледжінің білім алушысы Слахат Шұғыла. Оқуға құштар колледжі бас аясында өткізілген «Кітап менің өмірімді өзгертті» эссе конкурсын баяндаймын. Менің эссемнің тақырыбы «Бақытсыз жамал» романы. Міржақып Дулат қаламынан талай белді туындылар жарық бергені белгілі. Сондай аталмыш шығармалардың бірі «Бақытсыз жамал» романы. Ол қазақ әдебиетінің тарихында тұңғыш рет роман деген жарық анықтама қойылып, жарияланған прозалық көлемді туынды еді. Прозалық туындының сюжетіне тоқталып өтсем. Оқиға Сәрсенбайдың бір перзентіне зар болып, Шолпанға үйленуінен бастау алады. Одан Жамалдың туылуы. Жамалдың молдадан оқып, ұл балаша тәрбиеленуі, әдемі бойжетуіне жалғасады. Сәрсенбайдың билік үшін көмектеседі деген есеппен Байжан баймен құда болуы еркін өскен Жамалдың жүзіне мұң сыйлайды. Бұған анасы Шолпан да қарсы болған еді. Мен қайран атам малға сатқанына, бір тазды жалпақ еткен тапқанына, аты өшіп, тумай өткір жұман деген мал беріп, мен өзімсіп жатқаныма, деп көздің жасын көлдетіп жүргенінде бір тойда жас оқыған сыпайы сұлу жігіт Ғалимен танысады. Екі ғашық бір-бірінің тіл табысуын тауып, хат алмасып жүріп, ақыры қашып кете барады. Байжанның келінінің кетіп қалуына орай жасаған даярлық әрекеттері өтірік қағаз жасатуы шығармада оның жауыз, дүниеқор жан екенін аңғартпай қоймайды. Ғали аяқ астынан ауырып қайтыс болып, Жамалдың жан жарасына айналады. Оқиға Жамал еріксіз Байжан босағасына келіп, жұманнан көрген қорлық, зорлық, ақыры боранда адасып өлумен аяқталады. Қортындылай келе айтарым, романның құрылымы жағынан ауыр, әрі кейіпкерлері аз болса да, сол заманның бүкіл елді жайлаған дертін көрсете алды деп білемін. Мен Талғар жоғары медициналық колледжінің білім алушысы Ахмешжан Субинур. Оқуға құштар колледж жобасы аясында мені өзгерткен кітап эссе «Оң қол». Біз тән ауырғандарға аяушылық білдіріп, оларды жақсы көре түсеміз. Ал жаның дертіне шалдыққандарды көргенде, көкейімізде әзер өзіміздің аман екенімізге шүкіршілік білдіретін қаскөй қуаныш тұрады. Ғаріпті аясаңыз, ақыл есен айрылғандарды аяңыз, соларды сүйіңіз деп бастайды Төлен Әбдік оң қол шығармасын. Қалың оқырманды бұл әңгіме сан алуан ойларды туындатып, біз құдды бір бөлек әлемге түскендей боламыз. Иә, бұл бір демен оқылатын шығарма болса да, оқып біткеннен кейін басқаша сезімге бөленетіндері анық. Әңгіме адам жанының сан алуан екенін көрсетеді. Алманың да жалғыздықта өткізген тағдыры кімді болса да бей жай қалдырмасы анық. Ойлап отырсақ, адамның сыртқы істеріне өзі жауап береді. Яғни, қандай да бір жаман әрекет, құқықтық нормаларға кері келетін іс істесек, оған жауапты сыртқы істер министрлігі, сот сынды нәрселер. Ал адамның ішкі ойында ешкімнің шаруасы болмайды. Яғни, әркім іштей не ойласа да өз еркі емес пе? Бірақ бұл ұғым қате. Себебі біз ішкі ойымызға жауап бермес алмасақ, сыртқы ойымызға алаңдау әурешілік болмайды. Біздің ішкі ой, сезім, жан дүниеміз тазармай, сыртқы әрекетіміз ешқашан тазармайды. Иә, осы бір қысқа ғұмырда барлық істің бастауы ішкі ойымыздан басталады. Қазіргі таңда жастар арасында белең болған өз-өзіне қол жұмсау ұғымы бүгінгіде төрткүл дүниенің алаңдатып отырған басты мәселеге айналып отыр. Иә, көбіне бұндай жағдайлар ой санасы толықтай қалыптаспаған, үлгермеген жас буынның психикалық ауытқу нәтижесінде болады екен. Осы бір дерттің алдын алу ең алдымен ата-ана, содан кейін мұғалімнің маңызы зор. Бала психологиялық жетік түсінетін мұғалім оқушыны қадағалап, өзара сөйлесіп, оның қандай қиындықта тап болғанын және кімнің қорқытып жүргенін де білу қажет. Шешілмейтін қиындық жоқ екенін білеміз. Кішкене сүрінгенге бола, бүкіл болашағымыздан құртсақ не болады? Сол үшін бұл мәселе аясында ақылға салып, бұл әрекеттің соңында не боларын да ой елегінен өткізгеніміз абзал. Түйінде келе, өз-өзіне қол жұмсау адамға екі дүниеде де бақыт апармасы белгілі.